Атырау облысында үдемел индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы аясында жалпы ғына 1,4 триллион тенге болатын 34 инвестициялық жоба жүзеге асырылып жатыр. Өткен жылдар аралығында оның 30-ға жуығы іске қосылып та үлгерді. Өңірдің экономикалық әлеуетіне серпін берген сондай жобалардың бірі тұрғын үй құрылысы комбинаты. Биыл ғана толық қуатында жұмыс істей бастаған кәсіпорынға 2 миллиард теңгеден астам қаражат салынды. Тұрғын үй құрылысы комбинатында көп қабатты ғимараттарға қажетті темір бетонды қаңқалар шығарылады. Бастапқыда 13 түрлі өнім шығарып келген кәсіпорын қазір өндіріс ауқымын кеңітіп, дайын құрылыс материалдары түрін 30-ға дейін жеткізді. Алдын ала бір айға заказ алып қойып отырмыз. Атырау қаласы, Құлсары қалаларының және мына көршілес Маңғыстау облысының да құрылыс мекемелері біздің шығарған өнімімізді алып отыр. Қазір бұл кәсіпорында 90-ға жуық жергілікті тұрғын жұмыс жасап жатыр. Жасұлан Қуанышқалиев те осы комбинатта істеп жүрген жас мамандардың бірі. Жоғары оқу орнында алған білімін тәжірибемен ұштастыру үшін кәсіби қайта даярлықтан өтті. Арнайы Италиядан мамандар келіп оқытты, үйретті. Осы жерде жасап отырған бүкіл жастар, қарагөз қазақтарымыз 15 күн уақыт емес бойынша қызмет істейміз және де жататын орын уақытында жалақы және путевкалар беріледі демалыс. Зауыт басшылығы темір бетонды қаңқалардан бөлек енді құрастырмалы монолитті каркасты үйлерді шығармақ ниетте. Қазір қажетті құрылғылар жеткізіліп, келер апталарда жаңа цех іске қосылмақ. Одан кейінгі кезекте газды бетондар цехының құрылысы тұр. Жаңа жоба көп қабатты ғимараттар құрылысының әзіргідей емес, өте қарқынды жүруіне септігін тигізетін болады. Жалпы алғанда болашақта бұл комбинатта тұрғын үй құрылысына қажетті материалдардың 90% шығарылатын болады. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Атырау облысынан.